Жалғастырайық. Қазақстан мен Швеция арасындағы байланыс қарқынды дамып келеді. Бұл туралы бүгін Швеция корольдігінің Қазақстандағы елшісі Манне Венгборгты қабылдаған парламент сенатының төрағасы Қайрат Мәми айтты. Тараптар парламентаралық ынтымақтастықтың келешегі туралы пікір алмасты. Сенат төрағасы 2010 жылы Швецияның Астанадағы елшілігінің ашылуы екі елдің өзара іс-қимылының кеңеюі мен тереңдей түсуінің маңызды көрінісі болғандығын, сондай-ақ біздің елімізде болашақта Стокгольмде өз елшілігін ашуды жоспарлап отырғандығын жеткізді.